Шығыс Қазақстан облысында жылдың соңына дейін көп балалы және тұрмысы нашар мыңнан аса отбасы баспаналы болады. Жалпы аймақта бұйыл тұрғын үй құрылысы қарқынды жүрді. Нәтижесінде тек Өскеменде үй кезегінде тұрған 627 отбасы жалдамалы пәтерге болды. Тұңғыш президент мерекесіне орай бүгін 50 отбасына пәтер кілтін облыс әкімі Даниал Ахметовтің өзі тапсырып, қоныс тойымен құттықтады. Шығыста соңғы 10 жылда тұрғын үй құрылысы қарқынды жүрді. Ірі қалаларда негізінен көп қабатты үйлер бой көтерсе, аудан орталықтарында жеке баспаналар салынып жатыр. Тұңғыш президент мерекесіне орай пәтер алғандардың қатарында көп балалы отбасылар мен балалар үйінің тәрбиеленушілері және бюджет саласының қызметкерлері бар. Көп жылдар бойы бір бөлмелі пәтерде тұрған бізге өте қиын болды. Балаларға балалар сыймай бір бөлмелі пәтерге. Ендігі бізге міне берілген пәтер өте кен. Кен бөлмені мұқшыптар 10 жылға жоқ күтті. Көп балалы отбасына бейін мемлекеттен 3 бөлмелі жалдамалы пәтер берілді. Ай сайынғы жалғыны 6000 тенгеден аспайды. Ең бастысы жаңа үйді барлық жағдай жасалған. Мемлекет өте көп балаларға көп көмек жасайды. Біз өзіміз соның көмегін бәрін көріп отырмыз. Өзім осы үйді алғанға әлігінгі дейін сенбейм шын айтқанда. Өңірде көп балалы отбасыларды баспанымен қамту кезең-кезеңмен шешіліп жатыр. Соңғы 2 жылда Өскеменнің өзінде кезекте тұрған 2500 отбасына пәтер берілді. 2018 жылы қалада үй кезегінде 13000 адам тұрса, қазір 10500-ге түсті. 627 отбасының үй мәселесі жалға берілетін пәтерлер арқылы шешілді. Оған қоса тағы 87 отбасы бақытты отбасы бағдарламасымен пәтерлі болды. Қазір қалада тағы көп қабатты 2 үй салынып жатыр. Ол аяқталған соң тең жартысы көп балалы отбасыларға берілмек. Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, қорытынды жаңалықтар, Өскемен.